Бүгін құрметті Ұлы Отан соғысының ардагерлері, еңбек тыл майдангерлері, генералдар, офицерлер, сержанттар мен курсанттар, және құрметті қонақтар. 9 мамыр Ұлы Жеңіс күніне арналған салтанатты мерекелік шараны ашық деп жариялаймыз. Церемония торжественного собрания, посвященной Дню Победы в Великой Отечественной войне, объявляется открытой. Сөз Алматы қаласы Наурызбай ауданының әкімі Тоғай Санжар Әділұлына беріледі. Халқымыз аттандырған мыңдаған абзал ағаларымыз бен апаларымыздың жан кешті ерлігінің арқасында біз бүгін бейбіт заманда өмір сүріп өркендеп отырмыз. Биыл жеңіс туының көк аспанға көтеріліп, адамзат тарихында ең ауыр соғыстың аяқталғанына 74 жыл толып отыр. Сол зұламат соғыс жылдары Кеңес одағының жеңіске жетуіне қазақстандық жауынгерлердің қосқан үлесі орасан зор болған. Өйткені қоршауда қалған Ленинград қаласын азат еткен автомобилистердің жартысы қазақстандықтар еді. Әрбір 9-шы оқ біздің қорғасынан құйылып, жалпы оқ жасайтын материалдардың 50%-ға жуығы біздің елімізде жасалған. Осымен қатар 35 миллион тонна көмір, 6 миллион тонна жуық астық Қазақстаннан жөнелтілген еді. Халық ұзақ күткен ұлы жеңісті жақындатуда қазақ жауынгерлері көп ұлттық кеңес одағы әскерлерінің арасында ерекше ерлік пен қайтпас қайсарлық танытты. Қазақстандықтардың ішінен 500-ден астам кеңес одағының батыры шыққанын осы айқылы дәлелі деп білеміз. Міне бүгін ортамызда осы қуанышты сәттерді жақындатып қымбатты ардагерлеріміз отыр. Ендігі жерде осынау қастерлі орында жиылып отырған қалың жұртшылық сонау Ұлы Отан соғысында қаза болған боздақтарымыздың рухына иіліп тағзым етеміз. Дорогие ветераны и участники трудового фронта, уважаемые гости, от всей души поздравляю вас с поистине великим праздником Днем Победы. Лана, сен білесің бе, осы Наурызбай ауданына биыл 5 жыл толып отыр. Конечно, Алибек, я живу в таком прекрасном районе и знаю, как развивается наш любимый район. Я осы аралықта 1200 орынға арналған 2 мектеп, 3 қалалық емхана, жедел жәрдем станциясы, 63 жекеменшік балабақша ашылды. Міне, жақында мемлекеттік балабақшаның құрылысы аяқталып, қолданысқа берілген болатын. В 2017 году проведем первый этап строительства проспекта Абая на территории 153 гектаров протяженностью 1,2 километров на сумму 2,4 миллиардов тенге. Я Лана, және тағы да ақпарат қоса өтейін. 4 қоғамдық көлік жаңартылып, 2 маршрут іске қосылған болатын. Сонымен қатар Арман, Жұлдыз, Шедрес бау-бақша серіктестіктерінде қоғамдық көлік мәселесі толықтай шешілді. Сонымен бірге 2018 жылдың ауданның әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші бойынша Алматы қаласының 8 ауданының ішінде Наурызбай ауданы 1-ші орынға ие болды. Великим людям, выдержавшим чудовищные испытания. Это были простые люди, но они в короткий миг стали героями, сияя огнем великой славы. Они прошли всю войну, превозмогая все, и адское пламя, и леденящий душу ужас. Они справились с горем потерь, они встали все, как в один. И тут не было страха, было одно чувство – ненависть к врагу и победа к войне. Олай болса, құрметті қонақтар, құрметті аудан тұрғындары, шын жүректен сіздерді Ұлы Жеңіс күнімен құттықтаймыз. Алдарыңызда Байқадамов атындағы мемлекеттік хор капелласы, Ұлы Отан соғысындағы кезі әуендерге өздерінің өнерлерін көрсететін болады. Көркемдік жетекшісі, бас дирижері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Бейімбет Демеу. Қабыл алыңыздар. Хор «Катюша», солисті Қалиева Халима, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері. Мамау!
Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Сәуле Ағыбаева. Синий платочек. Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. Наурызбай ауданының қазыналары, арай ардагерлер хоры. Москва, передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали
границы Советского Союза. Вспомним всех поименно, кто ушел воевать, кто погиб на фронтах, выполняя приказы. Я прошу вас минуту в тишине постоять. Пусть свечи горят и читают намаз. Вспомним всех поименно, кто вернулся с войны, кто в труде был примером для молодых. Будем к ним милосердны и дарить им цветы. Это нужно не мертвым, это нужно живым. Солдаты отчизны, вы в наших сердцах. Ваша слава в боях с орденами прожита. Солдаты отчизны, вы у всех на устах. Никто не забыт и ничто не забыто. Лесенде были дышат полета, ель басына катер түнген шал еда. Кыймастарын кан майданга озатам, карсы айрылган аналардан жүрегім. Бірге болған жалын жастар, қайдасыңдар қарулыстар. Айналу өзен таш жарға, аңыз боп кеткен бір шақта. Ақ қиын оқтың астында, ажалға дерді бұлсақта. Қап етпіген жалын жастар, қайдасыңдар қарулыстар. Жоқтамасын мәңгілі.
устаньте. Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон. Это раздается в Бухенвальде. Колокольный звон, колокольный звон. Это возродилось и окрепло. Медным будет праведная кровь. Это жертвы ожили из пепла. И восстали вновь. Сотни тысяч заживо сожженных. Строятся шеренги к ряду ряд, интернациональные колонны. С нами говорят, слышите громовые раскаты. Это не гроза, не ураган. Это вихрем атомным объяты. Стонет океан, тихий океан. Это стонет, тихий океан. Нет холодной землянки тепло,
от моей негасимой любви. Пусть холодной землёй к тепло, от моей негасимой любви. Ходит хмуро, край суровый тишиной объят. У высоких берегов понуро часовые родины стоят. У высоких берегов понуро часовые родины стоят. Добили песни в том порука всех врагов в атаке огневой. Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой. Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой. Обещала синий платочек беречь.